Саламатсыздар ма? Назарларыңызға осы аптаның қорытынды жаңалықтарын ұсынамыз. Дүйсенбі күні Кабулда Қазақстанның Ауғанстандағы елшісі Әлімхан Есенгелдиевтің Талибан құрған үкіметте сыртқы істер министрі міндетін атқаратын Әмірхан Мұттақимен кездескені хабарланды. Бұл Қазақстан билігінің Ауғанстанда билікке келген Талибанмен алғашқы ресми кездесуі. Нұрсұлтан бұл топты 2005 жылы террористік ұйым деп таныған. Бірақ министрлік таратқан баспасөз хабарламасында Талибан ұйымының аты аталмайды, ал Әмірхан Мұттақи Ауғанстан уақытша үкіметіндегі сыртқы істер министрінің міндетін атқарушы деп көрсетілген. Министрліктің хабарлауынша кездесуде ауған халқына азық-түлік пен басқа да гуманитарлық көмек көрсету мәселелері талқыланған. Талибан өкілінің Twitter желісіндегі жазбасына сілтеме жасаған жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары кездесуде екі ел арасындағы сауда қатынасы да талқыланды деп жазды. Біріккен ұлттар ұйымы статистика агенттігінің мәліметінше 2019 жылы Қазақстан Ауғанстанға құны $400 миллион жуық тауар экспорттаған. Бейсенбі күні онлайн өткен 17-ші өңіраралық ынтымақтастық форумында Ресей президенті Владимир Путин Қасым-Жомарт Тоқаевқа Қазақстанда атом электр станциясын салу туралы тағы бір ұсыныс айтты. Россия предлагает нашим партнерам, в том числе и казахстанским, содействие и поддержку в возведении и эксплуатации атомных электростанций, если вы будете принимать такие решения. В частности, речь могла бы идти о строительстве в республике АЭС российского дизайна. Но не только. Речь идет о создании целой отрасли. Ол атом электр станциясының экологияға пайдасын атап өтіп, ресейлік мамандар технологияның көмегімен станциялардың неғұрлым ауаға аз қалдық шығаратындай жасауға күш салып жатқанын алға тартты. Биыл онлайн форматта өтіп жатқан ынтымақтастық форумына Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысты. Ресей бұған дейін Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесін бірнеше рет қозғаған. 2019 жылы сәуірде Владимир Путин Қазақстан президенті Тоқаевпен кездесуде Қазақстан ресейлік технология бойынша АЭС салу туралы ұсыныс айтқан. Бұл ақпарат Қазақстан қоғамында ірі резонанс тудырды. Жұрт ұсынысты сынады. Халық елде салынған АЭС апатқа ұшырай ма деп қауіптенеді. Көп ұзамай Тоқаев халықтың пікірін ескермей, АЭС салу жөнінде шешім қабылданбайды деп мәлімдеген. Кейінгі уақытта билік АЭС мәселесін қайта жиі айта бастады. Биыл қыркүйек айының басында Қасым-Жомарт Тоқаев елге атом электр станциясы қажет деп мәлімдеген. Оның алдында сол кездегі энергетика министрі Нұрлан Ноғаев Семей ядролық полигоны орналасқан Курчатов қаласында болашақ АЭС салыну мүмкін екенін айтқан. Халықаралық қаржы ұйымдары Алматы халықаралық әуежайын жөндеуге $780 миллион қаржы құяды. Халықаралық қаржы корпорациясының баспасөз қызметі Еуропа қайта құру және даму банкі, Халықаралық қаржы корпорациясы, Германияның DEJ инвестициялық корпорациясы және Еуразия даму банкі Алматы әуежайына жаңа халықаралық терминал салуға $100 миллион қаржы бөлетінін хабарлады. Қаржы былтыр әуежайды сатып алған түріктің TAV Airports жетекшілік ететін консорциумға беріледі. Қазақстандағы ең ірі әуежай Алматы әуежайының негізгі жолаушылар терминалы 2004 жылы мемлекет қаржысына салынған. 1999 жылы әуежайдың ескі ғимараты өртеніп кеткеннен кейін құрылыс басталған. Індет ушыққан 2020 жылы әуежай 3,6 миллион жолаушыны тасымалдап, жылды табысты аяқтаған. 2019 жылы Алматы әуежайы 6,4 миллион жолаушыға қызмет көрсеткен. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 13%-ға көп. Ресейлік Спутник V вакцинасын салдырғандар қараша айынан бастап ақш аумағына кіре алмайды. Вашингтон Пост басылымы жариялаған ақпаратта дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мақұлдамаған екпені алғандар ақшқа кіре алмайтын жазылған, ал мұндай вакцинаның ішіне ресейлік екпе де кіреді. Бұған дейін халықаралық ұйым Спутник V екпесін шығаратын зауыттардың бүгін тексеру кезінде өндіріс ережені бұзылғанын анықтап, мақұлдау процесін шегерген. Басылым мәліметінше Спутник V әлемнің 70 елінде мақұлданған, онда 4 миллиардтан астам халық тұрады. Ресейлік препараттың шамамен 448 миллион дозасы әлем елдеріне сатылған. Қазақстан ақпан айынан бастап халыққа Спутник V екпесін салып жатыр. Дәрі-дәрмек Ресейден әкелінген шикізат негізінде Қарағанды зауытында өндіріледі. Денсаулық сақтау министрлігі Спутник V-ті елдегі негізгі екпе ретінде көреді. Қазақстанда одан басқа отандық Казвак, қытайлық Sinopharm компаниясының, Біріккен Араб Әмірліктерінде өндірілген Хаятвакс және Қытайда өндірілген Вироцель, сонымен бірге Синовак компаниясының Коронавак екпесі қолданылады. Футзалдан Қазақстан құрамасы Литвада өтіп жатқан әлем чемпионатының жартылай финалында Португалиядан жеңілді. Енді Қазақстан Бразилиямен қолаға таласады, ал финалда Аргентина мен Португалия кездеседі. Жартылай финалдың негізгі және қосымша уақыты 2-2 есебімен тең аяқталып, матч жеңімпазы пенальтиден анықталды. Пенальти сериясында Португалия 4-3 есебімен алда болды.
Қазақстан футзал құрамасы әлем чемпионатының жартылай финалына алғаш рет шыққан. Ұлттық құраманы бразилиялық бапкер Кака жаттықтырады. Бұған қоса құрамада Бразилиядан келіп Қазақстан азаматтығын алған Игита, Тайнан, Кнауп және Дуглас бар. Ал қалған ойыншылар Қазақстанның өзінен шыққан спортшылар. Литвада әлем чемпионатының топтық кезеңінде Қазақстан Коста-Риканы 6-1, Литваны 3-0 есебімен жеңіп, Венесуэламен тең түскен. Топтан бірінші орынмен шығып, 1-8 финалда Таиландтан 7-0 есебімен, ширек финалда Ираннан 3-2 есебімен басым түсті. Қазақстан футзалдан әлем кубогына 3-ші рет қатысып жатыр. 2000 жылы Гватемалада өткен әлем чемпионатында топтан шыға алмаған, ал 2016 жылғы әлем біріншілігінің 1-8 финалында Испаниядан жеңілген. Ақпараттардың толық нұсқасын қазақ news.kz сайтынан оқи аласыздар. Келесі кездескенше.